Жаным тола сезімге бейнеңді елестетем. Сені көрген кезімде айта алмадым бекер. Сен ханшайымсың ғажап, бірақ алысты маған. Күтеді ақ боташым, мен сені алып кетем. Жарық жұлдыздарға қара, есіме кейде сені алам. Болады бұл жалғанда жүректе қалған жетпейтін арман. Жарық жұлдыздарға қарап, есіме кейде сені алам. Болады бұл жалғанда жүректе қалған жетпейтін арман. Жаным қиналып жатқанда құшағыма келсең маған, ақ бақыт құсым аспаннан қош қолыма. Тек сен ғана жарық жұлдыздарға қарап, есіме кейде сені алам. Болады бұл жалғанда жүректе қалған жетпейтін арман. Жарық жұлдыздарға қарап, есіме кейде сені алам. Болады бұл жалғанда жүректе қалған жетпейтін арман. Келін түсті салды ғой бұрынғының, біздің үйге бірендай бұрымдының. Ақ ниетпен аттаған босағасы ағарып тұр әнекей шымылдығы. Ақ ниетпен аттаған босағасы ағарып тұр әнекей шымылдығы. Ақ бауырсақ шашу боп шашылғанда, қызыл жайлы жүзіңді жасырғанда, қандай ғана сезімде болдың екен. Ақ шымылдық алдыңнан ашылғанда, қандай ғана сезімде болдың екен. Ақ шымылдық алдыңнан ашылғанда. Келін түсі салды ғой бұрынғының, келін түсі салды ғой бұрынғының, келін түсі салды ғой бұрынғының, келін түсі салды ғой бұрынғының. Жайнап жүрсең қып-қызыл кілемдейсің, масатығай құлпырып күлімдейсің. Қарияға сәлем бер, көңілі қалар, қариялар қашанғы жүректейсің. Қарияға сәлем бер, көңілі қалар, қариялар қашанғы жүректейсің. Алдыменен өзіңді енең сынар, емендей боп болсынға емен шыдар. Жас келінге қаттырақ қарағаны, ширатып бер алайын деген шығар. Жас келінге қаттырақ қарағаны, ширатып бер алайын деген шығар. Атасында осы елдің анасында, сыйлай білген ажыратып жатасың ба? Қолдан келсе үлкеннен бата алайық, ықыласы үлкеннің батасында. Қолдан келсе үлкеннен бата алайық, ықыласы үлкеннің батасында. Келін түсі салды ғой бұрын
сәлеметсіздер, амансыздар, шапқылап жүрбасыздар. Мына келін құтты болсын, той құтты болсын. Егемендіктің өзіне де 35 жыл болыпты ғой. Бүгін Нұрсұлтанға рахмет. Мына қазақ елінің қуанышын қуанышқа ұластырып, ауылға мереке үстіне мереке қылып, береке кіргізіп, шаңырағына келін әкеп, Асқар әкеміз, Арысжан анамыз марқайып, ет жақындарына дастархан жайып, үлкен ұлан асыр қуаныш басталып жатыр екен. Осы той сіздерге де жұғысты болсын. Әр шаңыраққа, мына келін құтты болсын деп бір шабалақ ұрып қойсақ артық болмаса ағайындар. Мына астарыңыз дәмді болсын, жақсылап алып отырайық. Екі жеңгесі келінді райындасын енді. Жаңағы достары, қайнылар ұстайтын оқтауын реттесін. Келін ұрсып жатыр дейді уже. Бетті ашасыңдар ма, ашпайсыңдар ма, чотам деп. Тірлігім басымнан асып жатыр деп енді. Сол арманын орындайық. Бұрынғы соңының жорамалы, салты, рәсімі, кәдесі, дәстүрі ақ келін дәулетпен таныстырайық. Мына келін дайын болғанша микрофон сәл шығаршы. Или маған естілмеді ме? Хорошо болды. Ерет чек. Рахим. Алхамдулилlah Rabbil alamin Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta ghayril maghdubi alaihim. Sadaqallahul azim. Subhana rabbika amma yasifun. Wassalamu ala mursalin alhamdulillah rabbil alamin. Илахи осы оқылған құран аяттарын ішкен сауаптары, осы отбасынан дәметкен аруақтарға тағаталарына Жексенбайұлы Сағынбек, Қошайұлы Үшкемпір, Үзбәс қызы Рысжан, Сағынбек қызы Қыстан, Сағынбек қызы Қыжымгүл, Оспанұлы Мақтабек, Алиман қызы Ақан, Үшкемпір қызы Бақытгүл, Үшкемпірұлы Жапар, Үшкемпір қызы Алтынай, Қиярбек Талғат, Райымбек Базылбек, Талғат қызы Индира, және де аталып аталмайған сәбиден үлкен дәметкен арықтары қайын жұрт нақыштарына толықтай тие жатқан жері жаннатта алды пейші арты кеніш болып кең лапыраққан Алладан жақсылық болып. Осы қол жайып жатқан әмма жамағат тума туыс бауырларының, құда жекжаттарының, қыздарының ықылас ниеттері қабылдап, Құдай артында ғана қайырын берсін. Әумин. Келін дайын ба? Кәдесі дәстүрі ақ келін дәулетпен таныстырайық, келінді қарсылайық ағайындар. Жасасын ойықтар, ура! Бірақ күнде қуантып қосананы, сыңсу айтып қыз көңілін босағаны, әлпеш деген әкенің аппақ қызы. 2003-тер қайда шекілі қаппайды шабады. Босағаны. Ал, Еркөш, кел. Ереке. Ереке дей берсең болады, тақпайды ғой. 2003 шайнек. Арғы етке тұр. 87 болып, осыны ереке деп айтайын енді. Бауырым саған да жақсы болсын, Алла қаласа. Отбасынан жақсылық үзілмесін. Ниет ет. Бірінші рет ұсақтысың ба? Соңғы рет болсын. Сол дұрыс болады, да? Оқтауға сенбей, өзіңе сен. Osmanları bastayın, yetişerden kaçmayın. Жаңа түскен келіннің етіне шағалайын. Әнге бөліп ауылды, қуантайын қауымды.
таныстыра өтейін құда жекжат бауырда құдалармен жекжаттармен бауырда ұрайын жатқан қошеметке рахмет. Мына не жасадың? Келін келді көрініс көрінбағын беріңіз сиринасына келін түсіп ауылға мәз болып отыр еліміз той белгісі ас болар тау белгісі тас болар айналайын ақ келін бет ашарың басталар армандаған жақсылығың басталар осы тұрған халайыққа бір сәлем бір емес ай келін жанай мың сәлем деп енді келін в общем физараттың басталады. Мына осы тойды қанша күтіп аңсағандар орындалды бүгін. Міне армандарың шапалақ ұрғандарың 100 жасаңдар 99 жасаңдар дейміз қалғандарың ағайын. Өзімізді өзіміз сыйламасақ біреу біз сыйламайды ғой, арасында қолдап отырайық. Қазақта сөз көп, өлі риза болмаса тірі пенде байымас, өткенде еске алмасақ өміріміз жайнамас. Үлкен кіші қалайық, оларды еске алайық. Ел жүрген еліңнің әруағына бір сәлем дегені бар еді. Айналайын келін, осы өлетті басқарған не бір мықтылар болды, бабалар болды, даналар болды, аталар, апалар болды. Бірауынап түсіп атқан шығар, есімдерін атап тағзым ететін болсақ, ішкен бір есімді үлкен атамыз болды, құрметке лайықты. Ырысжан есімді әжеміз болды, Мақтабек есімді атамыз болды, Ахан есімді абырой мәртебелеріміз болған. Енді есімдер аталып атқан кісілер бар, аталмаған кісілер бар. Осы әулеттің өмірден өткен ата-бабаларына, әруақтарына иіліп тағзым етіп қойық. Әруаққа сыйыну жоқ, сыйлау бар. Еске алған артық болмас, мәңгілік ешкім жоқ. О кісілерде біздей болған, бізде солардай болармыз. Жатқан жерлер жәннаттан болсын. Нағашылар жақтан да өмірден өткен құрметтілер болды. Жалпы өмірден өткен ата-бабаларға иіліп тағзым етіп қойық. Осы той ойық еліндегі қуаныш қазақ еліне жұмыс болсын ағайындар. Келін құтты болсын. Ал бет ашарды бастай берейік енді. Келін жаным келді деп балапаным үйіме екеу болды енді деп отыр үлкендер қуанып төбедей боп отырған аталар бар, апа бар. Үлкендерге елсен, үлкендерден бата бар. Аталарға, апаларға тағыра бір сәлем, бір емес келін жанай мың сәлем деп. Енді кезек әулеттің дәулеттерінде осы тойды қанша күтті, аңсады, армандады. Аллаға шүкір, армандары орындалып атқан азды мықтыларымыз осы кісілер ғой. Шалқар есімді, Балдырған есімді үлкендер бастаған, Махан Әнипа есімді, Жамал Ұлшай есімді, және Қошан Роза есімді. Сәлем сала берсе, әркім өзінің жұмысын білсін. Және Мәскен Гүлнар есімді Әсем апамыз бар, Дәнен апамыз бар, Октябрь есімді Ләтипа есімді, жоғы Октябрь Лампа есімді. Шатаспесін. Абырой әрқайсысы бір төбе ғой енді өшірді. Әбдеш Сағдат есімді, Жұмагүл есімді, Сарагүл есімді, Қалымбет Сәндігүл есімді, Сауытбек Айжамал есімді, Мәден Әлия, Тамабай Бекзада, Әлімхан Бақытжан Назгүл есімді, Қалан Оразгүл, Оралбек Әсентай есімді, Жұмагүл есімді кісілер бастап келіп отқан ел сыйлаған абырой мәртебелерге арнайы құрмет болсын. Ерғали Гүлшат есімді, Ділдәбек Айжан есімді, Нұржан Камшат есімді кісілер бастап келіп отыр екен. Барлығына ерекше құрмет болсын. Көрден түспеңіздер, тойларыңыз той қылассын.
келет мөлтқымлерде. Арта берсін бағасы, құнның біз екен жағасы. Жиенім болды деп қуануын қарашы. Қолында бар көрімдік жетерліктей бағасы. Ол кім екен дейсіздер, ол әрине нағашы. Келін жанай сәлемет, сәлемімді нағашыларға тағы да бір әдемет. Нағашыларға сәлемет, сәлемімді келін жанай көпшіліктің оқына деметті. Енді кезек нағашыларда бағалы нәрсенің бәрі осы нәртінен басталады. Астың атасы нан дейміз, нағашылар дейміз. Назарбаев Нұротон деушекін демей қалдық қой. Бірақ енді кезек осы нәрпі нағашыларға кеп тұрген. Үлкен жолы құрметі бөлек түп нағашылардан бастайық. Қырғызбай есімді үлкендер бастаған, Ойықбай Несікгүл есімді кісілер бар. Таласбай Дина есімді, қазір қырылып қаламыз, сала берсе өтінді, сол дұрыс болады ғой. Және Жаныс Таня есімді. Жаныс көкем көрінбейді ғой бірақ. Болды. Жоқ, о кісіге құрметім шексіз. О кісілер енді өмірдегі асқар тауымыз ғой біздің де. Тәрбие берген, шыроты барларды жақсы көрімді просто. Ақылбек Үміт есімді кісілер бар. Дәмет есімді кісілер бар. Әбдірахым Қалдыгүл есімді, Мұрат Ұлтусын есімді, Әнипай есімді, және Мұңғайша есімді. Необычный аттардың бәрі осы жақта екен ғой. Ерекше күшті күннен бәрі. Тура мен енем ат сияқты екен. Бейбіт Аягөз есімді, Ратгүл есімді кісілер бастаған түп нағашыларға арнайы құрмет болсын. Енді бірақ бөліп жарғың келмейді. Нағашылардың жолы бір, жөні бір, құрметі бір. Осы жерде осы Нұрсұлтан деп келіп отқан анамыздың бауырлары бар, төркіндері бар. Нұрсұлтанның өз нағашылары бар. Жауынгүл есімді анамыз бастап келіп отыр екен. Арнайы бір құрмет болсын әжемізге, апамызға. Нағашылардың алды болып жазылған екен. Жиен ел болып деп қуанып келіп отқан Ақжаулықтың бір осы кісі негізінде. Және Ғалымжан Айнай есімді, Бейбітжан Бағлан есімді. Қайсы әйел, қайсы не өтірі жоқ, не сызша жоқ. Және Асқар Айжан, Берік Тоғжан, Төлеужан Үміт, Сейілжан Динара, дұрыс па? Шәрігүл есімді, Тәжен Кәмшат есімді, Елубай Елмира, Асқар Айгөзім, Жаным, апа, мен сәлем салайын ба, сендер сәлем саласыңдар ма? Аха, бет врачтардың почергі осындай ма? Және Әрсенім, Елнұр, Ақсая, Құралай, Алшын, Ернар, Талшын, Елдар, Ерасыл, Ақсезім, Жандияр, және Батухан есімді кісілер бастаған арнайы. Өз нағашылары ғой бұлар. Түп нағашылары бар, өз нағашылары бар. Барлығына ерекше құрмет болсын. Ал орта сіздер үшін, тойларыңыз той қылассын. Рахмет. Осыдай шаңырақтан жұғысы болсын, Алла қаласа. Бәріміздің бөлеміз, айтқанына көнеміз, қуаныш пен қайғыны бөлісетін бөлеміз. Қазақта бар бөлелер, жақсы атаққа бөлелер. Жақсы болса бөлеміз, ақылыңды бере бер. Бөлелерге тағда бір сәлем деп, ерекше құрметтен осы жерде бөлем үшін деп келіп отқан Әшкен Сейсен есімді кісілер бастаған, Арман Айжан есімді, Серғазы Элика есімді, ой жарты күштат екен, Гүлім Темірлан, және Бай Темір. Бай Темір деген қай кісі?
темірге құрметі бөлек болып тұр ғой бұл кісілердің. 7.000 ақша ғой. Абылай, Айым, Әділ, Әмір, Мансұр, Алихан есімді кісілер бастап келіп отқан ерекше бөлілердің барлығына тағы бір құрмет болсын кәнекей. Той қылассын. Ayarım şakıldan bebey Осы тойға шашылған Осы ауылдан ағасы Ақорданың панасы Өз әкеңнен кемеміз Ей қайынатаңның бағасы Мынау қаяқтан шықты? Алматыдан келген бөлесі. Қай бала? Алматыдан келген бөлесі. Алматыдан келген бөлесі. Атың? Әділ. Қанша? Онда не ақ жердің олсың? 100.000 сом отыр екен деп ойлаймын ба? Жоқ, ұра берсейші сен, неғің бар, ақшада неғың бар, ұра берсең дейші. Жоқ, рахмет бауыр. Саған да жоқ ұстасын, бойдақ жақсың ғой. Басыңа келсін ұстай. Алматыға шығатын болсаң аяқта новый увден шығып жатыр. Енді мен кезекті қайнатасына бұрғым кеп тұр. Осы тойды қанша күтті. Менде андай қазір тиісу, прикол ұстау ондай жоқ. Құрметтеймін, сыйлаймын, мақтаймын, мақтанам. Өйткені осы Нұрсұлтанға берген тәрбиесінің нәтижесін барша қазақ елі көріп отыр расында. Осы күнге жетіп отқанымызға шүкір етеміз расында. Көкем қайда? Көке. Асқар аға. Бүгін сізбен мақтанам. Расы ғой. Егемендіктің міне қарсаңында үлкен қуанышқа кенеліп отырсыз ғой. Бұл енді сіздің ғана тойыңыз емес, жаңада айтып отырмын ғой, қазақ елінің қуанышы. Сіз ет жақындарыңызға дастархан жайып жатқан шығарсыз, бірақ ойықтардың абыройы болып, бүгін осындай қуанышқа бәрімізді кенелтіп, менің 6 бала шағама нан болып отыр ғой, қалай мақтамайсың? Расында тойыңыз құтты болсын. Асқар қайнатаңа арнайы сәлем. Мен ештеңе сұрамаймын, сұрап отқан жоқпын ғой. Бірақ өздері үйреніп қалған ғой қазір енді. Кейбір кісілер ойлайды екен, ойбай қазір тамадалар өсті, құнығып кеткен, қалтасына бөлек сағызбаса өмір сұрамайтын болған, қайыршы болып кеткен дейтіндер бар. Ойлай беріңдер, не? Мен 6 бала шағам, сендер бағып отқан жоқсыңдар ғой. Құтты болсын. Жаным көке, мен сәлем салайын ба, сен сәлем саласың ба? Болды көке. Жан көке, қазір сізбен бөлек айналысам қазір. Құтты болсын. Сізге де жұмыс болсын, Алла қаласа, отбасыңызға. Осындай асқар тауларымыз аман болсын расында. Жоқ, расы ғой, неде прикол ұстайсың ол? Ешқандай приколға жатпайды ғой бұл кісі. Тек қана мақтауға, мақтануға жататын азаматтардың бірі. Жасай беріңіздер, аман болыңыздар. Жем қайда? Келінің алдында ене билемейді. Мен бірінші айтып алайын ба? Арман орындалып отыр ғой. Бірақ бүгін болады, бүгін болады. Келін көріп тұрған жоқ қой. Осы кісінің тойы ғой. Падрұшқа құтты болсын. Енді бастайық, бір мақтап көрейін енді сізді. Қайнатаң 15 салт, енең 20 салат. Осы кісі авторитет енеңіз. Енеңізді жаман кісі демеңіз. 21 жыл келіндердің өзіңдей шын ниетпен бетін ашып келеміз. Сізді сол келіндердей болады бе, осы отырған халық болып сенеміз. Босағаны аттадың келін бөбе, енді біздер ақбатаны береміз.
жеңеше жақындаңыз келіңіз, бізге арнаған көрімдікті беріңіз. Ай, тағы бар ма аямаңыз беріңіз, 100-ге дейін таусылмасын дегіңіз деп. Туған екінші анаң, жан подружкаң, барыңды асырат, жаманыңды жасырат. Ей, сенің тілегің, тірегің, ниетің, жүрегің сені от қылады да, шоқ қылады да, шоқ қылады да, шоқ қылады деп айтпайсың ғой. Аршан енеңе арнайы сәлем болсын, арнайы құрмет болсын дейді анамызға. Болды ма, бітті ма жише? Бір іш пыстырмайды не елеген? Жоқ, ырзасы ба жише? Ай қатын, ырзасы ба? Құтты болсын, сіздің абыройыңызды бізге берсін, Алла қаласа. Рас қой, ақжаулығыңыз кірмемесін. Көкем еркек қой. Азыңда тұрды, үйдегі бір көзіне көрінген әдемі киімін киді, жүр. Жишем чатқа киініп алған ғой, дайындалып. Кроссовканы өлтіріп жіберіп жише. Салсай. Маған бәрі мен кетем, сен қаласын білесің бе? Ертең ашқа өзіңде. Сәлем жанса келім жан, өкіл әке шешеңе, мәртебесі олардың, ойлай білсең екесі, ата-анаңнан кем емес, бақ-дәулеті жоқ емес, ел жұртыңа сыйлы ғой, бір сәлемің түк емес, өкіл әке анаңызға тағы да бір сәлем деп. 9 ай толғатпаса да, өмірге әкемесе де, бақпай, қақпай, оқытпай, шоқытпай, дайын 2 балаға ие болып отқан кісілер бар. Төрден орын алып, мына сенің балаң, менің балам деп, жауапкершілікті мойнына алып, өте ауыр негізі, өкіл әке ананың негізі орны, абыройы, мәртебесі. Өйткені ертең 2 жас, жаңағыдай бір сәл ұрсын құрап, бірдеңе болып отса, ата-анасына айтуға ыңғайсызданып, бірдеңе ашатын кезде ақылдасып, осы кісілермен ақылдасады расында. Осы жерде енді өкіл әке анасы Жанарбек көкемізбен Бағдат анамызға арнайы бір сәлем сұрағым келіп тұр. Сол жауапкершіліктің бәрін мойнына алып отыр екен, өкіл әке шешесіне бір сәлем. Мен жоқ па? Главный обручальный берсе болды деген сияқты әңгіме болып тұр ма? Күшті, қазақ есеппен араласады ғой негізі. Дұрыс. Құдай қаласа келеді ғой. Анасынан кем көрмей, бағып қағадап келер, көрімдікке келінге, алтын тағадап келер. Көп тұрғызбай әпкені, алып кетір жезделер, қалтасына базарлап салып келген жезделер. Жезде деген халық бар, көңілі болса шалықтар, қолыңнан келсе жездеңнің құлағын кезіп алып қал. Жезделерге ергенбіз, жезделерге сенгенбіз, жезделер аман болсын деп бір әкпеден бергенбіз, жиендер пайда болсын деп бір әкпеден бергенбіз деп. Мына енді қыз қонақ дейміз ғой. Кейбір жерде ойбай, ана ауызды толтырып бір сөйлеп отатын кісілер бар. Әкенің қадірі жезде дейді. Ана сөздің мағынасы жоқ негізі. Әкең ба, әкең болып қалады. Сен соның ұрпағысың. Ал енді орнына ауыстыра сал. Жезденің қадірі әке дейді десең, оның мағынасы бар енді. Өйткені жағдайы топ болып, бір миллионер болып, жаңа қайнысын туған інісіндей көріп, сыйластығы артып, бір жамауы болып отса, осындай қуанышта неге еркеліп бізге расында? Дәл сондай кісілер міне бүгінгі қуанышқа ортақтасып келіп отыр. Енді әпкелерден бастайтын болсақ, Күнімгүл әпке бастаған, Айымгүл әпке бар. Салсай, сәлем салса, ояқтың қыздармен ойнапсың сен. Құралай әпкемізбен Қанат жезде, Қанат жезде алды. Қаяқта кісі? Бар ма? Бота Еркін есімді, Әсел Мәди есімді, Аржуан есімді кісілер бастаған әпке жезділердің бәріне бір құрмет болсыншы.
ерекше бір сәлем. Адак кешесіздер. Рахмет. Өзі әппақ мақтадан ащы су ішіп татпаған жиен деген елде бар, нағаштан аспаған дейді атам қазақ негізінде. Осы жерде нағашымның ауылында той болып жатыр деп қуана біліп, ортақтаса біліп, барын салып келіп отқан жиендер бар. Әлия Нұрсұлтан есімді кісілер бастаған, және Асқат Жазира есімді, Бекзат Арайлым, Нұрик Гүлназ, Серік Айжан, Мақсат Әлия, Бағдат Гүлбану, Болат, Диас, Ильяс, Береке Балжан, Асқар, Берік, Дархан мен Ақерке, Ақбота, Әліби, Ақ Сұлтан, Әмина есімді кісілер бастаған жиендердің бәріне бір сәлем болсыншы. Ерекше құрмет. Сенде жиесің ба? Ортаға кел ағайын, қарап қалып. Яна кішкентай, 1000 теңге салды ғой. Сен 1000 теңге салатындай не жұмыс істейсің? Аты кім? Ақ Сұлтанға бір сәлем. Тағы бір сәлем. Аман болсын, осы ел басқаратын ұрпақтарымыз ғой. Шынымен ғой, жасай берсін осылар. Тағы бір сәлем. Нерде шыншыл қазақ отыр, сыншыл қазақ отыр, ұра бер жейші, нең бір. Рас, сен де мен де тыныш ұйықтайды, сол дұрыс болады. Жаса берте тойғаған, әнағамын ойлаған, үлгімілігі болатын, алдыңдарға қайнаған, ағайындар жаныңда, абыройлы ауылға, көрсеткенін кәнізі, ағайынға сәлемет, сәлемет, ең жанашыр ағайынға тағыра бір сәлем деп. Ағайыннан асып та бара алмайсың, ағайыннан жақынды таба алмайсың, ұрысып қал, көшіп кет. Бәрібір ағайын керек, оң қолыңмен сол қолыңды шаба алмайсың деген бар. Мен енді осы кезекті аға жеңгелер, ағайындарға бұрайын, барын салып келіп отқан Мәди Алуай есімді кісілер бастаған, Ғани Таңшолпан есімді, Нәби есімді, Руслан Салтанат, Серік, Мөлдір, Қуаныш, Ғалия. Қуаныш деген кісі қай кісі? Мен көрейінші қай кісі бұл кісі? Қуанышсыз ба? Нормальный қуаныштар бар екен бұл. Мен де атын Қуанышта бұратаншы. Оңған көрмепті негізші. Біреу арық, біреу семіз, біреуін аяғы жоқ, біреу қол жоқ, айтса сондай болатынбыз ғой негізінде. Ринат, Жансая, Айқын, Файруза, Ерлан, Шолпан, Данияр, Мадияр, Қанат, Әшірхан, Назым, Әрмен, Гүлшат, Бақыт, Қарлығаш, Жеңіс, Зарина, Бейбіт, Шолпан, Мұратжан, Таңшолпан, Рүстем, Айзада, Бағдат, Ернар, Берік, Сейітбек, Меруерт есімді кісілер бастаған арнайы ағайындардың бәріне бір сәлем. Ерекше құрмет. Жаным күлайна, кешегіде күн қайда, өстіп ән салсам көңіліңе ұнайма. Жаным күлайна, кешегіде күн қайда, өстіп ән салсам көңіліңе ұнайма. Сонша қарадыңыз ғой қалдарыңызды. Бірге кетіп қалды ма? Сал, сәлем сал, ертең өсектің бәрін тарататын осылар дейміз. Аман болсын, осы жеңгелер аман болсын. Жасай беріңіздер. Шын жұмарқа жолықсаң, су орнына бал береді. Шын жолдасқа жолықсаң,
жақсы үшін жан керек, көмек осы болсын деп, бақ береке қонсын деп, достарының тойына көрімдікпен мал берет, мал берет. Ата-енеңнің достарына тағы да бір сәлем деп, ата-анамызбен дос бола білген, барын салып атқан тайғұлындай тебіскен, жолдан қосылған сыйластығымыз арта берсін деп барын салып атқан жекжаттардан бастайын. Сол дұрыс болады. Мырзабай Гүлнар есімді кісілер бастаған және Қайрат Мағрипа есімді, Мәденалы Елмира, Жанат, Шакизат, Бақтияр, Елмира, Асхат, Тоғжан, Марат, Нұркен, Назерке, Азамат, Гүлжан, Жомарт, Гүлсара, Ерболат, Раушан, Марат, Лаура, Нұрболат, Марфуға, Жандос, Ләзат, Бейбітжан, Мұхтар, Гүлсім, Абай, Айдын, Тілек, Салима, Елік, Жарқына есімді кісілер бастаған жекжаттар қауымы, ата-анамыздың достары, Жана, Әсима, Қуат, Гүлвира, Жомарт, Салима, Наржан, Гүлнұр, Бәймен, Сәуле, Ербол, Айнұр, Иламан, Бота, Жандос, Мұрат, Айгүл, Самат, Айсұлу, Саян, Есмира, Жомарт, Жәмила, әкемізге арнайы бір сәлем болсын. Жәмила деп ұялмайды тұр, енемнің аты ғой негізі. Ол кісі көрген жоқ қой, естіген жоқ қой. Және Ермош көке, необычный аты екен, толық аты қандай ол кісінің? Толық аты Ермош, Гаухардың байы. Келген жоқ олар. Келген жоқ па? Келеді, тұра бер. Құдай қаласа келеді ғой, араласады ғой, сыйласады ғой. Бақтияр, Әлия, Манас, Майра, Бағлан, Надира, Бестен, Гүлнар, Әміржан, Хамза, Хализа ма еді? Хамза шығар? Хализа ма? Шыққан соң өліп таяқ жеп өтпек. Ғалым Гүлнұр, Ғалым Әлия, Аллаға шүкір бар екен, ата-аналар жейді деген. Сағынтай Нұрия, Айгүл, Ерлан Сандуғаш, Нұрхан Құралай, Мұхтар, Айжан, Мұхтар Жаннұр, Мұрат Гүлзада, Досан, Байжан есімді кісілер бар. Бойдақтар да бар екен ғой. Арнайы бір сәлем ата-аналарға, папа-мамаларға. Сен іздеп жаным сағынам, көздерім нұрдан тараған, көңілім сені қалаған, көрінбей қалсың жанымнан, сен іздеп жаным сағынам. Тойларыңыз құтты болсын, абыройларыңыз асықтай берсін, орталарыңыз көбей берсін, бір балдарыңыз 2, 3, 10, 20 болсын, білеуіміз сол ішінде. Орталарыңыздан жақсылық үзілмесін. Мағжан, саған жетемей атырым ғой, Мағжан қақты. Саған жетемей атырым, кәт жетем асыққа. Армандар мен мақсатты жетелеп алға, әрқайсың биіктетіп көкке самға. Жақсылықты жасау қиын іс емес, қалқан құлақ қайнылардың көңілін аула. Қайын сіңлілерің көмекке келіп, маңдаланып соңынан ерет. Әрқайсыны еркелетіп өзің ат қойсаң, өскен кезде тілегімен қол ұшын берет. Қалқан құлақ бұл менің ұнайтын әнім, қайнылар мен қайсылардың еркелет бәрін. Өскен кезде тілегің жанашыр жаның, бармағада өзіңнің бағың деп әтиенді етіп отырмын. Бала шаға болса да көп жерде еленбейді, ескерілмейді. Не қыласың, не түсінеді дейсің мыналар. Уақыт алмай-ақ қой, ары қарай ұра бер дейді. Дұрыс емес. Бұлар да жас буында ағайынды болып есептеледі. Бұлар да адам, бұлар да ақша. Шынымен ғой. Әрқайсысы бір-бір мына үлкендерден саған пайдасы бата ғана шығар. Пайдан бәрі мыналарда.
ертең мыналар өніп өседі, үйленеді, жайлы болады. Сол кезде сен дүниесін апарып осылардың құдалығының төріне шығасың. Шынымен ғой, осылардың арқасында алтын тағады сендерге. Сырғалы боласың, сақиналы боласың. 50-60-ға толған тойыңда сенің шубаң болады осылардың. Шынымен ғой. Бағдәулет қайсысы қайнысының үлкен екен. Бағдәулетке бір сәлем. Жоқ, мамасы бар ғой. Ақтөбеде оқуда ма? Жоқ, дұрыс қой енді. Мына камера түсіріп отыр, бәрі реттеліп отыр ғой. Бір мәз бақпасын да, ырза бақпасын да болды енді. Ол да жетіскені оқып отқан жоқ қой. Әйтеуір сіздердің тәрбиелеріңіз барын салып расы ғой. Осы әулеттің абыройын асқақтатайын, сақтайық, сыйластық тілеп барын салып отыр ғой. Әлинұр бар ма? Әлинұр бар. Шаттық. О, күшті ат екен, необычно. Шаттықсың ба? Папаңның соры болып отыр екенсің, бесімізге. Әли Сұлтан. Сарыбай. Міндетсінбей сал, мен үшін салатқан жоқсың сен. Лақтырмай сал. Төлеби. Красавчик, әнін. Мені орнымен 500 теңге өзінің абыройы сол ғой. Еркеназ ханым бар. Ой, жарты, қайынсіңлің Еркеназға бір сәлем. Нұртілеу бар, Бейбарыс бар, Сұлтан, Ақбаян, Айшуақ, Көз айым. Күштаттар екені. Мынау да кейін бет браш болатын жақтыр ұқсайды. Нұр Әділ, Айдын, Ағаділ, Ахмет Әлі. Ахмет Али деп жазған екен, бірақ Ахмет Әлі ғой қазақшасы. Нұрайет бар, Әлихан бар, Қалижан бар. Ожар, азаматтар. Бәріне мүсілім. Ел басқаратын болашақ осылар. Мағжан шақындадым мен саған. Жеттім ау саған. Ырза болдым. Бет браштың қалай өмір сүретінін білетін азамат осы екен, зерттеп тастаған екен. Еще андай ғой бет браштары. Ана тексеріп барған кезде бір фазендаларға дұрыс қуырдағын бермесең бір сұлырзға жіберетін малдарынаға сондайлар ғой. Нұрсұлтан сондай екен ғой. Аға, енді коллектив бірінші жіберейін. Ендігі сәлем бәріне, жасына да кәріге бір сәлемді сұрағым кеп тұр. Ұжымдастардың бәріне, осында міне ата-анамызбен бір нанды бөлісе білген, тілектес бола білген, ниеттес бола білген жегжаттардың аға сол барақта артында еді ғой. Осы жерде әкімшілік орталығынан барын салып келіп отқан қазір енді ортақтасып жатыр ғой, карантин кезінде қинады ғой біраз. Осы жерде Болат көкеміз бастап келіп отқан жанашырлар бар. Осы ауылға ат салысып, барын салып, ауылды көркейтіп, ана көше главный, мен негізі ауылда талай жүрмін ғой, осы ауылда ше. Қонақпын ғой енді, бірақ разымын. Әкімшілік орталығына арнайы бір сәлемді ерекше бөлек аға лайфқа сұрағым келеді. Бардырға дейін, тротуарға дейін қойып отыр екен, әдемі ауылды көркейтіп отыр екен. Өніп өсе беріңіздер. Болат көкеміз бастаған Бауыржан, Айқын, Ермұрат, Бағылан, Еркебұлан, Нұрсейіт, Салтанат есімді кісілер бастаған анамыздың жалауын желбіретіп келіп отқан енеңіздің ұжымына арнайы бір сәлем болсын. Әкімшілік орталығы, коллектив, қойқытты болсын. Қойқытты болсын. Кәсімсің қайда? Бірақ той қоя, свободный форма болады. Әкімшілік орталығынан артынан көкпарға кететін кісілер ғой, мен танимын біразын. Енді ары қарай көкемнің де ұжымы болып келіп отқан аға буындары бар шығар. Осы жерде осы Нұрсұлтанның көкпаршылардың бәріне бір сәлем. Коллектив сол оқысының негізінде. Шынымен ғой? Көкпаршылардың бәріне бір сәлем. Бар ма көкпаршылар?
шілей саған кісіне деген жоқпын мен негізінде. Енді Нұрсұлтан достарына көшейін. Әлі жете алмай жатырмын саған. Енді саған дейінде үлкен абырой бар екен ғой, медик екен. Жағдай жақсы ғой, значит. Сен ба? Самат қой, Саматқа бір сөйлеген. Көкөрікті дегендей көкөріктің сабағы көтеректі. Орамының барын ойнада ойнамаға күлмеген көкөрікті ай жаным байжаным. Рахмет. Өздері еще бізге диета ұста деп айтады. Ерасыл. Адды шақырады битті, күшті шақырады. Саған жеттім о. Жоқ, Ердәулет бар екен саған дейін. Дамионгыр. Әкел. Ұстап тұрам. Сал. Жырма салды. Қасында қалшы кетпей, жанымнан жырақтамас. Шықты сен. Киіздің ішінде нең бар сенің? Сен бер тұрса, пәтере қойын. Ана ішінде 5-ің бар, қазір аласың ана яқтан. Оған салма, сен оны ниет ет. Тақпай, жақсылықтан алып отырсың ғой. Жоқ, оныңды жақсылыққа сақтап қой, бір жақсылығыңа бүйірсін ол да. Шілей сенің ол 5.000 теңгеге ешкім мұқтаж емес пе? Нормально түсіп отыр ғой негізінде. Саған жеттім ау. Мені бар бала. 6 бала шағаң бар ғой деп. Еще келін бар ғой. Мен енді аттарын атайын, ұяттамасын. Құршалғанын ақтайықты бізде. Мағжан мен Дариғаға бір құрмет болсын. Бетбраштың өмір баянын білетін адам мынау. Зерттеп тастаған сол үшін ғой мен бұған бөлек тоқталып отқаным. Кіріп келеткен кезде ана ұрышқа ұстаймайды ғой, бетбраш қой деген болсы ғой негізінде. Жан Серік пен Аружан бар. Келе алмады ма? Жалғас, Гүлзинат, Темірбек, Нұрсая. Яқ, настроение жоқ. Нормально? Болады. Папа, кетпеш, папаша, тоқташ, кетпеш. Көкем қақтан пайда болды? Баласы үшін салды ма? Сондай болды ау дей ме? Болды көке. Тойдан қайтсын Алла қаласа, Одан кейін Нұргелді, Анар. Жоқ па? Онда Нұрбол бар. Не жұмыс істейді? Студент ол. Студент. Онда болады. Берді ақшасы көп, аңсарт шақырам, военный. Любой кредит одобрить ететін адам ғой, үй береді бұған. Жағдай топ қой бұлардың. 20, 30, 50 салды. Қармай да соласын. Ағарық қапты, артыңа ие болсайықшы. Асылжан, Асик деген сіз ғой, Мен сәлем салайын ба, сендер сәлем салайын ба? Мен осы 28 күні 620 адамға негізі 5 қыздан кейінгі патшама той беріп жатырым. Мен жігіттерге тілеуім, Құдай қаласа жоқ дегенде мен жолын берсін сендерге де. Сондай қуанышқа жете беріңдер, орталарың көбейе берсін, жасай беріңдер. Димаш 5.000 төлетеді ғой адамды. Димаш, жарты, красавчик. Тұқымын алып қалатын еркек екен, Мына 7 айлық қой мынау. Шірей ондай тұқымға лайықты атвивка емес еді ғой. Андай болады ғой бір ортада, не пайдасы жоқ, не зиян жоқшы. Сондай баланың бір түрі ғой. Бірақ көңілді екен анан, ақ көңіл екенді. Үндемей келеді, ұрып жібереді тірлікті. Қалижан мен
Болды. Халижан, в общем. Арыстан келіп аң кетті, сауысқан келіп қан кетті, анел келіп сот қой. БМ-нің эмблемасын арналып тұр ғой, мына өлең ішінде. Бағдәулет бар ма? Мынауың Бақабасқа ұқсамайды ғой. Бақабас деген бөлек болады, білесің бе? Бағдәулет. Болады, нормально. Рахат. Тағы да Байдәулет бар одан кейін. Ой, жартық, міне. Сабыржанға ұқсайды міне. Біздің үйде күніге. Ой, красавчик. Күшті киініп өпті. Үтіктеп кисейікші. Мұхаммед Әлі. Осы ауылдың нәзігі осы ғана сияқты, негізі әдемісші. Сен ішсең көзің көрмейді, жаным-ау ішпей-ақ қойшы. Еще оңтүстік деген жазуымен күшті киініп өпті. Мен енді былай қылайын. Кішкене қызық болсын деп атқаным ғой, айтып сен нең бар, шыны керек қой. Бұл енді 2003-тер болғанымен әрқайсысы бір төбе азаматтар, ата-аналары сенім артып отқан, сендерге де жұғыс болсын, отбасыларыңа осы қуаныш. Енді келіннен бір сәлем сұрайын, келіп отқан сіздерге рахмет. Алла қаласа келетін кісілер бар. Аталмай қалдым деп өкпе-реніш болмасын. Енді той иесі жазым екен деп жазбай қалуы мүмкін байқамай. Қазақпыз ғой деген сөзді өсерде қолдануға болады негізінде. Абыр-сабыр болғаннан кейін разы болып қайтыңыздар. Расы ғой, бәріне бір сәлем болсын. Осы шаңырақтың таныс тамырларының бәріне бір сәлем. Алла қаласа енді келетін кісілер бар бәріне. Енді келіннің бетін ашуға қалай қаламыз? Маған берсеңіздер, мен енесіне ашсам. Өйткені келін ененің топырағынан деген сөзді мен шығарған жоқпын. Келіннің бетін кім ашса, сол ыстық көрінеді дегенде бар. Өзі ыстық көрінсін, сол дұрыс болады. Келіңіз, жеңге, өзіңіз ашыңыз. Бұл үйдің әйелі қайтады? Келатыр ғой. Сен басқа адбекпе таппай қалдың ба? Не істемесің? Ниет етіңіз. Я Алла келін оңынан болсын деп. Асықпаңыз. Іштейді тілесеңізші, кішкене. Ниетіңізді, Падырышкам құтты болсын деп. Асығып ашып қалдыңыз. Келін мұртты болса не істейсіз? Ашылды. Сәл алға шығыңдар. Қалды болсын. Келін болсаң инабақ. Сәлем жақпайыңдар. Оқтау, бұл сіздікі еді ғой. Бұл оқтаудан бұрын бауырыма рахмет інім. Орамал анаңа. Алла қаласа сен түсірген келінге анаң қуанып, абыройы асқақтап, асқартауың мәртебесі көтеріліп, әулетің осындай тойға жетсін. Қашан деп отырсың, примерно? Құдай қаласы келесі жылға. Точно ма? Точно. Енді оқтау ұстаған көрсең өлесің. Бет ашарын, міне халықтың бәрі куә ғой, 2003-тер. Мұнан бет ашарын тегін ашып берем, жігітше. Келесі жыл үйленсе егер. Мен айтам орындаймын. 6 бала шағам қарғысына қамайтын шығарсың, бірақ. Бақытты бол, аман бол, бауырым. Барса, алдың ғой бәрін. Мұнаны қанша жыл ұстадыңыз? 25 жыл. 25 жыл. Абырой ғой, мәртебе ғой. 25 жыл. Звания, стаж деген. Соғалып екен ғой. Не екеу ашылған жүр? Соңғы рет ұстапқаңыз, бұдан кейін ұстамайсыз деп атады, өтірік бәрі. Оқтауды енді ұстайсыз, кухняға енді кіресіз. Соғыс енді басталады. Бірақ сол соғысты бастауды бәрі өз қолыңызда, жалпы айтқанда. Мына келінге қолыңда оқтауың болсын, тіліңде тоқтауың болсын деп беріңіз, сол дұрыс болады. Балдар бақытты болсын. Мынау баяғыда біз мына банкін бәрін біз алатын ек қой, қалдағы жұмыс істемейтін ек қой өзде. 15 жыл болды ғой, енді айырылып болдық қой. Қимайсың ғой. Осы ставканы шығарған адам таппай жүрмін, атып өлтіремін. Шынымен ғой. Қойшы адам өзі мұңайып тұрғанда сен вообще мұңайсың. Біздер
талай банкі алғанбыз, талай тойда тойлап жүрген жандарымыз. 15 жыл бұрын ставкалар пайда боп, біз үндемей мұңаюмен қалғанбыз. Мейлі әлі талай тойларыңа барарымыз, әлі талай алау от боп жанарымыз. Көңілдегі бағамызды берсеңдер, біз үндемей банкі бере саламыз. Мейлі банкін ала беріңдер, осы банкінің жақсылығын көріңдер. Біз ақшаға құнықпаймыз, негізі бізден тілек бақытты өмір сүріңдер деймін. Нұрсұлтан қайда? Ай сонда да банкін алғым деп тұрады. Ондай шанс болып жүрген жоқ, бірақ баласынан банкін алғын келгенмен үлкендері армандама деп тұрады. Бұл енді ана Заки шыққан неміз ғой. Мына саған бермес бұрын мен мына екі жеңгесіне жеңгетайлық жасасам бола ма? Біз банк алатын кезде беретін ек қой, одан кейін ауылдың братандары күтіп тұратын сізді. Кішілерді де құрметтеп кететінбіз. Жоқ, болды ғой, расы ғой. Болған оқиға ғой. Давай алатындарын тапқыңдар. Әдем мүмкіндік. Ал. Анау ұялмай 10 мың алды ал. Ол ырымы. Ал. Асай ана 10 мың алды ғой сен. Сен көк қағаз көзін көрмей қапты, ұста алыштыр. 5 теңгеден бар. Мен битем. Ана кейбір тамадылар жаңағы ойбай қайттан сәлем сағыз биен салыңдар деп, ондай жоқ. Өздеріне бұйырсын, кішкентайларына тәтті болсын, осы жеңгелерінің абыройын келінге берсін. Қарсылық жоқ шығар оған. Давление көтеріліп жатқан жоқ па, 20-нан нормально ма? Наны қалғанын Асқар тауыңа бер. Папа. Көген неқта кейін? Көке, жол болсын. Ойнамдам. Неқта ғой адрес, білесіз ғой. Бидайдың баратын жер диірмен ғой. Не болса да, көке, анан тақпысаңыз, жағатпаңыз. Мына беташардың анау-мынау су-пуының бір жамауы болмасын. Алла қаласа келесі жыл осы Нұрсұлтан сіздерге немере сыйласын. Әке атан. Тілеуім сол. Сол немере тәй-тәй басып қылық шығарып жүрген кезде, мұнан шешем екеуіңіз шығарасыздар да ат-дұши сонымен бірге жаратыңыздар. Сол күнге жетіңіздер, тілеуіміз сол. Алдарыңыз бақытты болсын. Енді мына батасыз ел емеспіз ғой. Осы жерде үлкен абыройлар отыр. Мен микрофонды берейін, бір ауыз баталарыңызды беріңіздер. Жарылқаудың қамінет, зетебұрай бағдәулет, қыдырданып бақ қонсын, не тілесе екі жастың тілегінде ала қабілет. Дастархандарын байлық, дендеріне саулық, кең пел кетпес дәулет берсін. Босағасы берік, шаңырағы биік болсын. Келін еліндегі елеулі, халқына қалаулы, өмірлі шөбірлі болсын. Тұрдың түспеңіз, аман болыңыз. Ал енді келінге бір шапалақ сұрайын. Жеңгелер звание құтты болсын, өніп өсе беріңіздер. Сен достарыңа қарада бір рахмет. Бара қойыңыздар. Негде қалатын кісілер бар, тәт шайын демдіңдер енді. Сол дұрыс болады. Келін шай дайын болғанша. Атаға шапан жабылға. Ол енді өздеріңіз өніп өсіп, көгере берсін ұрпақтарыңыз. Бақытты ғұмыр кешіңіздер. Енді келін шай дайын болғанша Балқияға чөтім. Билейміз бе? Пакеттің бәрін, шли өйтіп тонап кетпей, енді билеген сол дұрыс болады. Әр ауылға осылай жұмыс болсын, ел аман жұрт тыныш болсын ағайын. Ойықтар жасасын, ура!